Сәлем достар, сіздермен бүгін біз Алия, Мерей және де біздің жаңа видеоға қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі видеомыз сіздерге ұнайтын бір рубрика болайын деп тұр. Ол бізде «Не спим всю ночь». Негізі бізге бұл челлендж өте-өте қиын, себебі бізде ертең мектеп, универ және де біз деген прям бүгін ұйықтамайтын боламыз түні бойы, сол себептен бізге өте қиын болайын деп тұр. Сонымен қатар біз Мерей екеуміз азанымен сағат 6-дан бері жүрміз. Біз сабаққа универге ерте тұрған болатынбыз, и одан бері мен мысалы ұйықтаған жоқпын түсте. Ал Мерей кішкене бір жарты сағат, бір сағат ұйықтап алған болатын. Мен вообще ұйықтамадым таңғы 6-дан, и плюс универден келдім. Тек проблемамды айтып кеткен ба? Мен негізі капец қазір ұйқым келіп тұр да, но какой-то бір момент Мерей екеуміз осы челленджді сіздерге түсірейік деп шешіп қалдық. Короче, бүгінгі видеомыз өте қызықты болайын деп тұр. Және де біздің осындай сарайымызды сіздер бағалап, видеоға лайктарыңызды басып, және де осы видеоны қолдайсыздар деген үміттеміз. Егер де осы «Не спим всю ночь» деген челлендж ұнайтын болса, ал сіздерге ұнайтынын біз білеміз. Себебі басқа да частьтары бар. Көрмеген болсаңыздар міндетті түрде біздің «Не спим всю ночь» деген әртүрлі бөлімдерін көре кетсеңіздер болады. Ал енді біз деген видеомызды бастаймыз. Менің түрімнен ақ көріп тұрған шығарсыздар, көздерім примерно уже қызарып осындай болып тұр. Білмеймін қалайша мен енді азанға дейін жүретінімді и плюс ертең азан мен сабаққа баратынымды. Егер сені азанмен сабаққа жиналып, сабаққа баратынымды, мен, наверное, сабақта ұйықтап жататын шығармын деп ойлап тұрмын. Біз қазір не пландар бізде бар, соның барын айтатын боламыз. Ең бірінші план бізде ол магазинге бару. Және де ары қарай сіздерге барлығын көрсетіп отырамыз. Бізбен бірге болыңыздар, видеоны айт деп ойлаймыз. Ал біз видеоны бастаймыз. Қойды. Сағат бізде 11-ден 24 кетті, и біз әлі екеуміз ғана далаға шығып бара жатырмыз. Қазір біз деген бүгін түнге жейтін продуктылар алатын боламыз. Және де сіздермен бірге барлығын көрсетіп отырып, осы түнді өткізетін боламыз. 24 сағатымызды яғни ұйықтамай. Вот, поэтому бізбен бірге болыңыздар, а біз қазір осылай киініп далаға шығып бара жатырмыз. И мен басымасына Ханзадан шапкасын киіп алдым. Сағат қазір. Біздің лифт келді, достар. Все, біз далаға шықтық. Далада әрине де ешкім жоқ. И біз әлекеміз. Дала жарық, сол себептен тез-тез қазір магазинге баратын боламыз. Біз қазір смолға бара жатырмыз. И смол ашық па жабық па көретін боламыз, потому что негізі ол түнге дейін істемейтін. Короче, соған енді қазір барып көреміз. Если смол жасамай тұрған болса, онда біз уже басқа магазинге бару керек боламыз. Дала по сути бізде салқында, бірақтан жылы болып тұр ма сондай? Салқын, бірақ жылы. Ла логика. Жабық. Ашық қой? Бұл емес қана ғой. А, ойбай. Жабық онда. Біз міне келдік. Все, біз магазиндеміз. Қазір енді өзіміздің бір түнімізге не аламыз, соны қарайтын боламыз. Достар, біз дымаған жоқпыз. Мынандай бір магазин келдік. Но бұл да қазір жабық екен. Поэтому біз қазір дымаған жоқпыз, но бір жасаламыз қазір. Магазиндерді аралайтын боламыз. Тағы да бізде еще сағат қанша болды? Сағат бізде, достар, уже 12 болады қазір. И біз әлі жүрміз, магазин таба алмай. Біз, короче, жаңағы магазинге қайтадан келдік, потому что басқасына ашығын таппадық. Біз мынадай дәмін көрген болатынбыз. И бұл жолы мынандай попкорн алғымыз келіп тұр. Сырмай, өзіміз дайындаймыз. Все. Біз мерекеміз уже магазиннен қайтып бара жатырмыз. Қазір енді үйге кіретін боламыз. Біздің уже мұрнымыз деген қызарып кеткен. Үйге келдік, и сіздерге өзіміздің іштерді алған заттарымызды көрсетейік. Бұл бізде бірінші попкорн, осындай жасағымыз келіп тұр. Сыр дәмін алдық, бірінші рет көретін боламыз дәмін. И бізде осындай екі кофе, чтобы ұйықтап қалмау үшін. Негізі үйде де кофе бар, бірақ бөлмем ала салдық. И неше су амар десеңіздер, потому что бізде су бар. Короче, толтырып әкеп берген болатын бізге үйдегілер. И вот қалғандар осылар, поэтому осыларды мен бірге ішіп енді көретін боламыз сериалдарымызды, киноларды. Менің шапочкаларды киіп алдым. Маған мынандай нәрсе кигізіп қойыпсыздар. Өзім сыйлаған подаркада өзім киіп алдым. Ең бірінші этап бізде ол макияжды сүрту, яғни уход жасау. Біз бұл видеоға макияжсыз түсетін боламыз. Ең алдымен
Біз осындай гидрофильный масса қолданамыз. Оны бізге Алия сыйлаған. Осындай сары. Короче, мына гидрофильный массаны бетіне жасаң сразу еркелетіп қалса, қандай бетім глянцевый болып тұр. Все, біз деген бетіміздегі макияждың барлығын өшірдік. Ешқандай разница көріп тұрған жоқ сияқты деп ойлаймыз. Енді бізде дальше пенка. Бізге просто осылай жасаймыз. И все. Видишь? Без макияжа бет мағыр қолаған сондай. Обязательно бетіміз суып тұрған кезде біз деген салфеткамен қолданамыз. Мереке мізе бетімізді жуып алдық, екі этапны очищениядан өткіздік бетімізді, пенкамен и плюс гидрофилкамен жудық. Қазір енді біз маска жасайтын боламыз өзімізге. Мен деген бетімді сүрткен сайын бірам ұйқым келіп барады, кәдімгідей уже, потому что ұйқыға мен бетімді сүртіп, сразу ұйқта қалғанға, и менің қазір ойлап жатыр мыйым, что мен қазір ұйқтайын деп. Мерекеміз өзіміз көріп тұрғандай маскамызды жасап алдық бетімізге. Енді қазір осылай 10-15 минуттай жүретін боламыз. Вот осындай болып тұр. До и после-ні өздеріңізде көресіздер. Біз осылай күнделікті уход жасап тұрамыз, бірақ масканы аптасына бір-бір рет, екі рет қана жасауға кеңес береміз. Біз деген уже жүріп жатырмыз. И давай. Қазір ішіп, біздің маскамыздың ысыққа жеткенін күтіп отырамыз. Қазір деген біз маскамыздың ысыққа жеткенін күтіп отырмыз. Осындай соқтармен Алия деген өзінің телефонын қарап кетті. И инстаграм көріп жатыр екен. Бетімді жуып алдым, өздеріңіз көріп тұрғандай маскадан тазартып. Ал қазір болса, енді мен тонерді қолданатын боламын. Бұл бізде Манюдан тонер. Короче, осыны барлығы совет етті. И күнделікті осылай, кешкі жақын осылай жақұйып. Кешкі уходымның негізгі бөлігі. Бетім кәдімгідей прям рахаттанып қалды ғой. Все, уходымыздың ең соңғы бөлігі ол бізде крем. Осындай увлажняющий доктор Сюрикалдың кремін қолданамын. Бұл крем деген көп кішкенде жаққанның өзінде прям күшті увлажняй жүрді. Және де бізде бальзам. Осымен біздің кешкі уходымыз аяқталды. Сіздерге барлығын көрсетіп отырдық. Мереке тура осы этаптарды жасаған болатын. Енді ары қарай несетімізді келесі видеоларда көретін боласыздар. Біз уходымызды аяқтап болдық. Бірақтан кешкі уход болғанымен де ұйықтамаймыз біз. Мынандай күшті болып жүреміз. Ал ендеше ары қарай кеттік. Ал енді қазір біз деген осы өзіміздің алған попкорнымызды ашып дайындағымыз келіп тұр. Өздеріңіз білесіздер, бұл сырмен қалай жасалу керек екенін көрсетіліп тұр. Микроволновка жоқ, әсерпеш бар. Осы әсерпешке сала беретін боламыз. Короче, вот, бізде осындай коробкасы бар өзінің. И қазір біз осыны сразу әсерпешімізге сала салатын боламыз. И осы жерде өзі толып, короче, попкорндар дайын болатын болады. Ал біз өзіміздің попкорндарымызды саламыз. Бізде сағат 4 болды. Біз әлі күтіп отырмыз. Что-то дайын болмай жатыр. Но ешқалай дауыс шығып тұрған жоқ, попкорндарын дайын болып жатқан. Поэтому әлі күтіп отырмыз уже. А, короче, достар, білмеймін, бітті ма, біткен жоқ па, но көретін боламыз. Қорқып тұрмын. Кішкене түсініксіздеу екен. Ал, давайте, достар, ашамыз. Короче, мына жақта оказывается май бар екен, и мен қолымды кәдімгідей май құйылып кетті қолыма. Намыраздар ішінде май бар. Ужас, дым бумаг, на, Алия. Дым бумаг. Менің түрмен әмірмейміз, себебі өзі-өзі ұйқым келіп тұр. Бұл осындай ісмучені өкеткен соң, короче. И қазір мен деген попкорнның дәмін көретін боламын. Осындай болып шықты. Жартысы дайын болмаған. Мәнің маған ашық попкорн болды ғой. Дәмі өші жоқ, достар. Даже қан жоқ дәм. Оның 5 балын беремін. Мен қазір өзіме кофе дайындап алмақшымын.
сабақ оқитын боламын. Сол себепті кішкене ұйқымды ашу үшін кофені дайындаймын. Сосындай триводном латте алған болатынмын. Мерейге тоже дайындаймыз. Мен мында, короче, ағылшынымды жасап жатырмын. Одан бөлек тағы да сабақтар бар. Соларды енді жасап тастайын деп шештім. Мында как раз кофемді құйып алып, отырып дайындап жатырмын. Ал Мерей болса бізде TikTok көріп жатыр. Ұйқысы келіп, бұл қыздан ұйқысырап отыр. Мен болсам, пока что сабақ істеп. Вот. Достар, бізде сағат 6-дан 7 кетті, и біз өте-өте ғат ұйқымыз келіп тұр. Но қазір біз уже сауыққа баратын кезіміз келді. Сол себептен, давайте бірге таңғы ас жасайтын боламыз. Мен көзім өте-өте ғат түсіп тұр. Ужас, достармен қайғасы сабыққа барамын. Короче, бізде таңғы асымызда осындай хрутка, сүтпен. И давайте тезде жасап тасайық. Деген уже мектептен үйге келіп ұйықтап тұрған болатынмын. И осымен біздің видео аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамыз бұл видео. Және де бұл видеоны, яғни бұл челленджді ешқашан қайталамаңыздар. Себебі өте-өте ұйқыларыңыз келіп, сабақта ұйықтап, короче, дым түсінбей отырасыздар. Сол себептен бұл челленджді сіздерге қайталауға кеңес бермейміз. Осымен бізде видео аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамыз. Бізді қолдап лайктарыңызды басып, өз пікіріңізді комментарий жазып кетіңіздер. Сонымен қоса біздің арамызға әлі де тіркелмесеңіздер, тіркелу батырмасын басыңыздар. Сіздермен болған біз Әлі Мерей каналы. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесі видео жолыққанша. Пока-пока.